So food composition, which is part of the all of the we are entered as a nutrition physiology. So my name is Nurshash Jeksenbay. You can call me Nurshash Apay. It's okay. And I'm from the department of the technology of food products. And there is my mail email if you want to mail me, or my number of telephone, and also WhatsApp on this number. Okay, so you can. If you have any question, you can text me. So today we'll take what about the nutrition? So what is the nutrition, and do you know of the classification of the nutrients? What happens if you eat nothing but fast food, and what is the supersize me? So it's the nutrient, it's the chemical substance in food that helps maintain the body. Yeah, so we need some energy for all of the day of our activity, and also when we are sleeping, also we need some energy, right? And this energy we would like to see the partly. So we had the part that our intake of food. So as a breakfast, lunch, dinner, right? So we trying to help build cells and tissue and regulated bodily processes, and such as breathing and no single for food supplies all the nutrients in the body needs to function. So first of the type of the nutrients, of course, it's the carbohydrates. Yeah, count as a glucose, fructose, all of the kind of the carbohydrates that we get, and we get first and fast our energy. Yeah, жаңағы қанттан тез арада және жаңағы бірінші содан біз не істейміз, энергияны аламыз. And then it's about the fats, right? And also this can be oxidated kind of the kind of also as alcohol. So it's the as um, reserve of the energy. Yeah, одан кейін жаңағы май көбінесе резерв түрінде энергияны жинайды, бірақ одан біз жаңағы қантқа қарағанда 2 есе не істейміз, көбірек энергия алатынбыз, иә. Then we have proteins, minerals, vitamins, water, etc. Okay, so this discipline is provide about the basic nutrition information that including food sources of nutrients and role of the nutrients in the body and disorders associated with inadequate nutrition. So мен бұл пәнде біз сіздермен жаңағы адам ағзасындағы нутриент, иә, жаңағы құнды энергетикалық құндылығы бар заттардың өздерінің қандай рөлдері бар екен, және қандай disorder, it means жаңағы келеңсіздіктер, иә, жаңағы оған байланысты аурулар болуы мүмкін, кейде жаңағы даже дұрыс тамақтанбағандықтан болып адамдар даже күнделікті қабылдап жүрген тамақты не істейді, қорыта алмай қалып жатады, иә. Ал жаңағы генетика, тағы басқа бір ауруларға байланысты да жаңағы бір компонентті жаңағы қорыта алмайтын сондай да ауру түрлері болады екен. Please, пожалуйста, на доске не пишем. Өйткені жаңағы көп естіген шығарсыздар, иә, мысалы жаңағы жай ғана жвачка, тағы басқа заттарды сатып алсаңыздар, сыртында жаңағы фетил кетонуриямен ауыратын адамдарға шайнауға болмайды, немесе жеуге болмайды деп жазып тұрады. Өйткені оның несінде құрамында не бар? Фенилаланин, иә.
жаңағы ішіндегі бір ғана ненің амин қышқылда болып адамдарда кәдімгі жаңағы қорт алмаушылық тағы басқа да жаңағы басқа келеңсіздіктер болуы мүмкін, иә, олар жаңағы аллергендерге де қатысты болуы мүмкін, немесе жалпы жаңағы сүтті іше алмайтын адамдар болады, иә, мысалы возраст жасы ұлғайған сайын адамдар жаңағы сүт ішкен кезде сүттің ішіндегі сүттің қантына аллергия, немесе оның құрамындағы бір екі жаңағы осы сүтке ғана тән ақуызға аллергиясы болғандықтан олардың жаңағы тұтына алмауы мүмкін. So it's the associated with the nutrition which is can be called as a disorder. Okay. So what the learning objectives? It's the important thing. It's the understand of good nutrition. So how we need and how many we need and how many we absorb. Енді білсеңіздер, жаңағы спортпен айналысатын, иә, адамдар көбінесе осы несімен өте қатты айналысады, иә, именно жаңағы бұлшық етті өсіру үшін арналған диета дейді, жаңағы бокспен айналысатын адамдарды тез арада салмақ қосу, салмақты жоғалту деген сияқты жаңағы диета түрлері болады, жаңағы категориясына байланысты тағы басқа. Сол кезде бұл жерде барлық есептеу арқылы бұның бәрін жаңағы қол жеткізуге болады, иә. Енді біз енді қарапайым адамдар көбінесе бұған қарамаймыз, иә. Бірақ әрине өзіміздің жаңағы рационымызға байланысты how we adapted or which is for us as a behavior, so we can identify how many nutrients we need and by our just қалай айтсақ intuition, иә, сонымен сіз егер тойсаңыз, тоқтайсыз, жаңағы қарныңыз ашып тұрса, тамақтанасыз деген сияқты, біз жаңағы дәл есептемесек те, жаңағы өзіміздің түйсігіміз арқылы сезіп отырсақ болады, иә. Одан кейін де there is kind of the wishes when you want to eat something special and you know that you need the nutrients from this kind of this kind of the food products, yeah. So сонымен адамдардың өздерінің қалауы бойынша, иә, немесе бір сезігі арқылы кейде болады, мынандай жегім келіп тұр, мынандай қалап тұрмын деп, ол как раз жаңағы бір нутриенттердің жетіспеуі, тағы басқа да нелер болуы мүмкін. So then we would learn about the describe of the roles of nutrients in the body, understand the causes and consequences of the undernutrition, and describe strategies to combat undernutrition. Енді жалпы адам туғаннан бастап жаңағы егде жасқа келген кезде де, иә, мысалы адамдардың тұтыну тағамдары әрине өзгешеліктер болады. Мысалы бала туа салысымен жаңағы барлық тамақты жей бермейді, иә, олар жаңағы ана сүтімен ғана қоректенеді, одан кейін жаңағы аздап жаңағы каша деген сияқты, иә. Ал жаңағы қазір жас буындар мысалы ештеңені талғамай, жаңағы ешқай жері ауырмайды, сезінбейді де, иә, мысалы не нәрсе ұнайды, соны жей береді. Ал үлкен жастарға адамдарға қарасаңыздар, оларда уже өздерінің бір жаңағы привычка дейміз ба, иә, или немесе жаңағы денсаулығына байланысты кейбір тағам түрлерінен бас тартып жатады. So it's the about the combat of the strategies of the by the ages. Yeah, so by the ages it can be divided into groups, and және де жаңағы ұлтқа байланысты жалпы мысалы біздің рационымызда мысалы балықты біз өте аз тұтынамыз, иә, өйткені бізде теңіз балықтарының жаңағы алыстығы бола ма, немесе мал шаруашылықпен көп байланысқандықтан деген сияқты болуы мүмкін. Ал енді жаңағы дүниежүзілік нелерді қарайтын болсақ, ол жерде көбінесе не дейді, жаңағы балық етін тұтынған пайдалы, тағы басқа деп жатамыз. Сонда ол жаңағы әр тұратын региондардың адамдардың өздерінің үйренген несіне байланысты, иә. Мысалы бізге керісінше енді уже
балықтан гөрі былайша айтқанда өзіміздің күнделікті тұтынып жүрген тамағымыз өзімізге пайдалы болуы мүмкін. So it's very interesting, and also I would like to remind you that in the university system you have some additional literature. Біз негізі РУ-да мына сабақ бізде не расписаниеда жоқ, и неде де жоқ, УМК-да да жоқ, да? Значит, вас это не касается. Так, РУ-да сенсорный анализ дедік қой өткенде. Сенсорный анализ Шоман Аружан Ербол қызы сіздерге сабақ береді. Сенсорный анализ сол бізде расписанияға да кірмеген ғой. А сенсорный да жоқ па? Значит, ешқайсысы сізге керек емес. Сенсорный анализ бізде журнал посещение тұр, Шоман Аружан деп. Ал вот расписанияға кірмеген әлі. Ол енді умудан сұрайсыздар, ол расписание кіргізу керек, егер неңізде бар болса, учебный планыңызда бар болса. Онда біз мына сабаққа кірмейміз, сенсорный анализға кіреміз бе? Солай, иә. Жақсы, рахмет. Okay, so what is the good nutrition? So when we are consuming food and the nutrients which is using to the healthy function, so both cause and the result of the good and poor health. То есть good жақсы және poor жана нашар, денсаулыққа. So we would like not the same as food and nutrients. So all of the food which we intake, it's the product which is eaten or intaken into body that contain nutrients. Yeah. So we would like to, for example, for development or growth or maintenance of the tissue and cells. Жалпы жаңа физиология бойынша біз жаңағы өзіміздің мысалы теріміздің өзі жаңағы клеткалар барлығы жаңарып отырады дедік. Сондықтан бұған не істеу керек дейді, өзінің жаңағы құрылыс материалы ретінде біз ішкен тағамымыздан қажетті заттарды жаңағы биохимиялық әдістер арқылы, реакциялардың арқасында біз осы заттарды жаңа құрылыстық зат ретінде қолдануымыз мүмкін екен. So also it can be as a resisting and fighting infection. So it's the mainly about the vitamins and not also just vitamins, also kind of the proteins which is modulated our immunology. So it can be about the fighting infection and resisting our immunology, right? And also producing energy, warmth and movement, and carry out the body chemical function. Так, сонымен біз жаңағы осы нутриенттердің біздің денеміздегі рөлдерін атап өттік ағылшынша. Окей? Совсем түсінбей жатсаңыздар, айттым, жаңағы орысша да қазақша да оқып алсаңыздар болады. Okay? Then of course you will concentrate in the exams, and when we are discussing in the practical lesson, I would like to hear from you in English. Okay? So how divided the nutrients? So it's the kind of the micronutrients and micronutrients and water. So water, maybe it hasn't any energy value, but without water, all of this condition, or biochemical or chemical, all of the processes not existing. Yeah, сонымен судың өзі тап-таза күйінде сізге ешқандай энергия бермесе де, барлық энергия беруші заттар, реакциялар осы су арқылы, сусыз жүрмейтіндіктен біз оны жаңа essential nutrients тарапына жатқызатын боламыз. Okay? Бірақ әрине оның ішінен сіздер энергия іздемеңіздер. So what about the macronutrients? It's about, of course, carbohydrates, fats, and proteins. Yeah, біз осыған дейін жаңа атадық. And vitamins and minerals. Сонымен микронутриенттерге витаминдер және минералдар.
Енді минералдар деп айтатын болсақ, біз оның ішіне кейін 8-ші, 7-ші лекцияларда әлі минералдар туралы өтеміз. Оған дейін әрине сіздер өз білімдеріңізді толықтыра берсеңіздер де болады, және алдында басқа да пәндерден өткен нелеріңізді, білімдеріңізді жаңалай беріңіздер. Okay? So, nutrients that have calories, it's about the proteins, carbohydrates, and fats. Do you know how many calories have these nutrients? For example, proteins. Қаншалықты энергия бар екенін білесіздер ме осы заттардан 1 граммында? Я білеміз. 17,6 килоджоуль. Ары қарай? Okay, thank you. Сонымен сіз жаңағы джоульмен айттыңыз, иә? Джоульды килокалорийға қалай келтіретін едік? Бұның бәрінің өздерінің несі бар? Формулалары бар, солай ма? Жаңағы өзінің джоульдің мысалы қаншалықты қатынасы калорияға қатысты ретінде біз осылай есептей аламыз. Сонымен for 1 gram of the proteins it has about 4 calories. Carbohydrate is the same number, and for fat we said almost twice. Yeah, so it's the twice the energy. And көбінде жаңағы тағам құндылығы міндетті түрде тағамдардың жаңағы этикеткаларында жазылады, иә? Мысалы, оны 100 граммда қаншалықты энергия бар. Сол арқылы сіз жобалай не істей аласыз, өзіңіздің күнделікті килокалорияңыздың қаншалы болғанын, жаңа қаншалықты тұтынғаныңызды біле аласыз. Мысалы, бір ересек адамға қанша килокалория керек күніне? Білеміз ба? 2200. Дұрыс. 2500, 2200, окей. Thank you. Так, кім жауап берді жаңа? Ахметов Ақбота. Okay, thank you, Ақбота. So all of these macronutrients, which is giving the nutritional as a kilocalories or joule, we can calculate it, and then we can normalize our intakes. Yeah, so what we are reaching. So if you want to increase or decrease our weight, or we want to grow about the muscles or the other nutrients, so we can calculate, and then just it's working. So for common staples eaten regularly, so we have the cereals, raw groups, starchy fruits, and cereal, yeah, for the type of the carbohydrates. So for fats and oils, it's kind of lipids, so it can be as an animal resources or from the plant. So мен майдың түрлері көп, иә, жаңағы жануарлар текті немесе өсімдік текті жаңағы майлар түрлері болады. Ол жаңағы сүттен алынған бола ма, жалпы жаңағы малдың етінен алынған май ма, немесе жаңағы өсімдік текті дегенде жаңағы күнбағыс майлар, тағы басқа жаңағы май түрлері болуы мүмкін, иә? So it's the kind of the corn oil, soybean oil, peanut oil, butter, lard, margarine, etc. So what about the proteins? Of course, the main is I think it's the as a meat, right? So which is get and which is close to our organism, and we can intake the serum containing amino acids, and also essential and also non-essential amino acids. Міндетті түрде жаңағы аминокислоталардың ішіндегі жаңағы эссенциалды және эссенциалды емес деген түрлерін міндетті түрде қайталап қойыңыздар. Okay? So, as a home task for you, please, you should take
You should study the content of the chemical composition of the food products. Сонымен тағам түрлерінің құрамындағы қаншалықты заттар бар, не бар, соны міндетті түрде қарап шығыңыздар, өйткені практический занятиеде осымен айналысатын боламыз. Және жаңағы так, екінші тапсырманы әлі нетпей тұра тұрыңыздар, мына бірінші тапсырма сіздерге жеткілікті болады. Chemical composition. So how many carbohydrates or mineral contents also can be included in this. Жаңағы Скурихин деген автордың өзінің сондай бір кітабы бар. Ол жерде полностью барлық қандай тағам түрлері бар, солардың барлығының құрамы жазылған, витаминіне дейін. Соның ішінен өзіңізге ұнаған немесе күнделікті қолданып жүрген бір тағамыңыздың несін дәптерлеріңізге жазып алыңыздар.